Ақтөбеде тағы да атыс, бұл жолы тәртіп сақшыларына қарсы қарақшы шабуыл жасаған. Белгілі болғандай, полицейлерге бұрын сотталған азаматтың өз автокөлінде суық қару алып жүргендігі жөнінде жедел ақпарат келіп түскен. Іздеу барысында күдікті Ақтөбе Благословка бағытындағы тас жолдың бойында ұсталды. Ал күдіктінің басқа діни көзқарасы болуы мүмкін деген ақпаратқа қатысты облыстың бас полицейі ешқандай түсініктеме берген жоқ. Ақтөбе облыстық ішкі істер департаментіне белгісіз біреу 1983 жылы туылған. Бұрын істі болған азаматтың қарақшылықпен айналысып жүргендігін айтқан. Нақтысы, Ақтөбенің тумасы өзгелердің автокөліктерін күш көрсету арқылы тартып алып жүргенін және үнемі өзімен бірге атыс қаруын алып жүретіндігі жайлы ақпарат береді. Полицейлер күдіктіні қаланың шыға берісіндегі мал базар маңында қолға түсірген. Түнгі сағат 9-лар шамасында міне дәл осы жерде полицейлер күдіктіні қолға түсіреді. Алайда ұсталған күдікті өзінің автокөлігінен түсе сала полиция қызметкерлеріне қарсы оқ жаудырады. Нәтижесінде күдіктінің өзі жарақаттанып оқиға болған жерге жедел жәрдем шақыртылған. Алайда ауыр жарақат алған күдікті ауруханаға жетпей қайтыс болды. Артынша оқиға орнында жан тапсырған күдіктінің бұған дейін де бірнеше рет топпен шабуыл жасау арқылы бірнеше автокөлікті заңсыз иеленгені белгілі болды. Сонымен қоса полицейлерге қарсы оқ жаудырған қолындағы қаруы 11 жыл бойы халықаралық іздеуде жүрген суық қару болып шықты. Оқиға орнында тәркіленген қару Ресей Федерациясының Башқұртстан полициясымен 2006 жылдан бастап ізделуде жүрген криминалдық қару санатына жатады. Қару бойынша бірқатар сараптамалар тағайындалды. Табельдік қаруды қолдану дерегі бойынша қызметтік тексеру жүргізілді. Аталған жағдайға байланысты қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасып жатыр. Тергеу Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 2-1 бабы бойынша, яғни билік өкілдеріне қарсы күш қолдану және атыс қаруын заңсыз сақтауға байланысты жүргізілуде. Ал қайтыс болған күдікті өзге діни ағымдағы азамат деген ақпарат әзірге жұмбақ күйінде қалып отыр. Өйткені бұл ақпаратты полицейлер растағанда жоққа шығарғанда жоқ. Демек, растамайсыздар, жоққа да шығармайсыздар. Рахмет. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбеден.